бір сұрақты бір сақтан бөлуге болмайды деп ойлаймын мен. Біз негізі күнделікті қойылып тұрған суреттерге сұрақтардың бағыт-бағдары белгілі ғой, қандай екен. Сондықтан жастардың қойған қай сұрағы болса да өзекті. Әлеуметтік саладағы тұрмыс жағдайын жақсарту жөнінде, пәтер бөлу жөнінде, инфрақұрылымды дамыту жөнінде. Негізі осы сұрақтарды ескере отырып, жастардың өзінің ауылды елді мекенді жақсартуға, тұрмысын жақсартуға көңіл бөліп отырғаны қуантады. Себебі бүгінгі атқарылып жатқан жұмыстарды жалғастырушы сіздер, жастар. Бүгін студенттік партада, студенттік аудиторияда бойларына қажет білімдерді жинап жүр. Ертең оның барлығы үлкен өмір жолына шыққанда үлкен көмегін тигізетіні сөзсіз. Сондықтан жастарға айтатыным, еңбектеніп бойларыңа білімдер жинаңдар. Ата-аналарың берген тәрбиені, оқытушыларыңыз берген тәрбиені бойларыңызға сіңіре отырып, үлкендердің, ата-ананың, ағайын-туманың, оқытушыларыңыздың сіздерге артқан жүктеген ойларына шығуға тілекшімін. Форум жастарда қай нәрсеге болса да тың көзқарас. Бұрын ойға келмеген ойлар ортаға салынып жатыр. Сондықтан көптеген ұсыныстар беруді, ұсыныс берер едім, кеңес берер едім. Бұрын біз байқамай жүрген, бұрын атқарып жүрген істеріміздің жаңа қырынан табылуына көмегін тигізетін сұраулар, жаңа бастамалар, осы форумның аясында да жаңа бастамалар шықты. Қай бағытта қозғалу керек, қай бағытта жастар қозғалсын, белсенді болу үшін, белсенді жастарды қалай қолдау керек, осы жөнінде ұсыныстар болды. Сондай ұсыныстар көбірек болғанын қалаймыз біз.